Хан Хён Жин оңтүстік кореялық актриса әрі модель. Атақты Жұмон сериалы арқылы танымал актрисаның мен бүгін сіздерге жеке өмірі мен мансабы туралы ақпарат беретін болам. Алдымен каналға тіркеліп, лайк басып өтіңіздер. Хан Хён Жин 1981 жылы 27 қазанда оңтүстік Кореяның Тямьян қаласында дүниеге келген. Ата-анасы және өзінен үлкен әпкесі бар, және жездесі атақты актер Ким Кан-у. Ол бала кезінен актриса болуды армандаған. Ол пианинода ойнағанды және атқа мінгенді ұнатқан. Ол ең алғаш актрисалық мансабын 2022 жылы «Достар» деген кішігірім дорамамен бастайды, және сол жылы тағы да бір «Роман» атты романтикалық дорамада шағын рөл сомдайды. Кейін 2003 жылы 1% туралы романтикалық комедиялық дорамаға ойнайды. Ал 2005 жылы «Мықты бол Кым Сун» дорамасында басты рөлге алынады. Кейін 2007 жылы 81 бөлімнен тұратын тарихи дорама «Ханзада Жұмонға» басты рөлге алынады. Бұл дорамада үлкен танымалдылыққа ие болып, сол жылдардың ең табысты дорамаларының бірі болады. Осы дорамадан соң Хан Хён Жиннің танымалдылығы артып, көптеген марапаттарға ие болған. Кейін 2009 жылы «Ерім жоқ» криминалдық драмалық триллеріне түседі. Ал 2010 жылы Же Джун Вон тарихи дорамасының түсіріліміне қатысады. Бір жылдан кейін ол «Тікенді құстар» мелодрамалық драмасында басты рөлді сомдайды. 2014 жылы актер Фан Жун Минмен бірге «Ер адамды әйел адам жақсы көргенде» романтикалық мелодрамасында басты рөлді сомдайды. Кейін 2 жылдық үзілістен соң 2016 жылы «Дәрігерлер» медициналық романтикалық дорамасында шағын эпизодтық рөлмен экранға оралады. Кейін 2 жылдан соң актрисаның қатысуымен 2018 жылы «Қол ұстасып күн батқанын көрейік» романтикалық дорамасы шығады. Ал 2020 жылы «Ана» дорамасына түседі. Ал соңғы дорамасы 2023 жылы «Қасиетті ажырасу» дорамасы болды. Сонымен қатар ол актрисалық мансабында көптеген марапаттарға да ие. Ал актрисаның жеке өміріне келсек, Brown Eyed Soul тобының әншісі Найолмен кездескен. 2010 жылы өзінің жігіттің тобын қолдау үшін олардың If It's the Same музыкалық бейнебаянына түседі. Алайда жұп 9 жылдық арақатынастан кейін екі жаққа кетеді. Кейін 2013 жылдың 1 шілдесінде Хан Хён Жин табысты футболшы Ким Сон Йонға тұрмысқа шығады. Ал 2015 жылдың 13 қыркүйегінде ерлі-зайыптылардың қыздары дүниеге келді. Мінекей достар, актриса туралы қысқаша ақпараттар осындай. Ақпараттар ұнаған болса каналға тіркеліп, лайк басып өтуді ұмытпаңыздар.